Сондай-ақ аймақ басшысы Мақтаарал ауданында іссапармен болды. Аудандағы сабыр шаруа қожалығының атқарылып жатқан жұмыстармен танысып қайтты. Дихандар қыстыңға ортасында 12 бүтін 12 гектар жерге 40 қабат егіп, ертегі өктемде 305 тонна өнім алған. Енді дәл сол жерге шаруалар қауын, дәндік жүгері егіп, тағда 310 тоннаға жоқ өнім алуды жоспарлап отыр. Аймақ башысы ҚХ-78 облыстық таш жолы бойындағы көпірдің жағдайын бақылады. Сондай-ақ қасушы республикалық мемлекеттік кәсіпорны, достық каналының өкілдері мен су қауымдастықтарының басшылары және шаруалармен кездесті. Қазіргі таңда онда 16,14 шақырымға орташа жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Онда 6 шақырым ресайклерлеу, 11 шақырым асфальт салу жұмыстары атқарылған. Өмірзақ Естайұлы Жетісай ауданына сапары барысында өңірдегі ауыл шаруашылық және жол жөндеу саласындағы бірқатар атқарылып жатқан жұмыстармен танысты. Ең әуелі Жетісай қаласына қарасты ұзындығы 1,68 шақырымды құрайтын Қожанов көшесінің орташа жөндеу жұмыстарын тексерді. Аталған көшенің ені 16 метрге кеңейтіліп, 4 жолақты жол болып салынады. Сондай-ақ көшеге жарықтандыру бағаналары мен жиектеме тастар орнату жұмыстары жүргізіледі. Облыс басшысының назарынан ұзындығы 19,19 шақырымды құрайтын облыстық маңызы бар КХ-86 Жетісай Мақталы автомобиль жолын орта жөндеуден өткізу жұмыстары да тыс қалған жоқ. Нысанның жөндеу жұмыстары 2021 жылға өтпелі. Мұнан соң облыс басшысы Камильжон шаруа қожалығына аялдады. Ынтымақ ауылында орналасқан кәсіпорын 1996 жылы құрылған. Қазіргі таңда 71 гектар аумақты алып жатқан шаруа қожалықта 10 адам тұрақты түрде жұмыс жасайды. 2020 жылы егілген ауыл шаруашылығы дақылдары мақта, болгар бұрышы 40 қабат. Екінші өнімге қауын, қарбыз, маш және күздік 40 қабат дақылын егуді көздеп отыр. Жұмыс сапарының соңында облыс әкімі Өмірзақ Шөкеев Жетісай ауданының Ділдәбеков ауылдық округінде орналасқан тәуелсіздіктің 20 жылдығы атындағы машиналық каналға ат басын бұрды. Каналға 13,523 миллиард теңге жұмсалып, 2011 жылы салынған болатын. Канал 86,17 мың гектар егістік алғапты ағын сумен қамтамасыз етуге қауқарлы. Аймақ басшысы шаруалармен кездесіп, жалпы шаруалардың сусыз қалмау керектігін ескертті. Жергілікті шаруаларға машиналық әдіспен суарудың үлесі зор екендігін жеткізді. Жансая Бисембайқызы, Алмасбек Өмірзақұлы, RTV жаңалықтары.